Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін күндеріңіз сәттілікке толы болсын. Қалдарыңыз қалай? Бүгін осындай кереметте жұмсақ ерекше печенье дайындайтын боламыз. Французский печенье Мадлен деген печеньені жасап көрдім. Керемет шығады. Осы рецептпен жасап көріңіз. Сізде каналға тіркелуді ұмытпаңыз, лайк басып, подписка жасауды да ұмытпаңыз. Баршаңызға мың алғыс. Бізге қажеті 150 грамм қант, 3 жұмыртқа, 120 грамм сары май және де 220 грамм ұн, 1 чайный ложка қопсытқыш болса жеткілікті. Бетін сәндеуге, печеньенің астын сәндеуге 150 грамм молочный шоколад болса жеткілікті. Бұл жерде құрғақ ыдысты алып, ішіне 3 жұмыртқамызды жарамыз. Жұмыртқа ең бастысы мынау комнатадағы салқындықта болу керек. Холодильниктен кішкене алдын шығарып қойсаңыздар, керемет көтерілетін болады печенье. Және де осының үстіне 150 грамм қантты салып, қанты ерігенше жақсылап араластырамыз. Араласып болған соң үстінен жаңа еріп тұрған сары майымызды жібереміз. Оны да қосып араластырып, онымен қопсытқышты бірге араластырып, 2 бөлікке салып, бөліп араластырып, кереметтей осындай тесто шығарамыз. Бұл тесто негізінде кекс пісіріп жүрген адамдар біледі. Тура сол кекстің тестасына, қамырына ұқсайды. Өте әдемі қою, әдемі қоймалжың болады. Мына өзі арнайы осы Мадлен печеньесінің формасы. Мен бұны Pinduoduo Қытай сайтынан өзіме заказ бердім. 2 түрлі размерде. Негізінде үлкен размері идеальный шығады екен. Үлкені және де кішкентайын заказ берген едім. Кішкентай өте ұсақ болып кетті. Бірақ әрине болады енді. Мен де алғаш пісіруім, сізде пісіріп көріңіз. Осындай кондитерский мешокқа жаңағы тестаны 2 бөлікке бөліп құйдым. 2 рет құйдым. Осы кондитерский мешокқа құйып алған соң, мынау форманың ішін жақсылап пістемаймен майлап шығасыздар. Жабыспау үшін осылай бәрін жайғастырып болған соң жақсылап жерге қайта көтеріп ұрғылаймыз. Себебі біздің печеньеміздің сәнді жағы, асты жағында болады. Жаңа узорлары сол анық түсу үшін жақсылап бір келкі болғанша ұрасыздар. Міне көріп тұрғандарыңыздай 170 градус алдын ала қызып тұрған пеште 30 минуттай пісірдім. Жаңағы әркімнің пеші әртүрлі, сол себепті өздеріңіздің пештің ыңғайына қарай пісіресіздер, және де зубочисткамен тексерсеңіз болады. Көріп тұрғандарыңыздай 1 шоколадты ыстық суда ертіп алдым да, және де соны мынау печеньелерім пісіп болған соң мынау матаның ішіне, шүберектің ішіне барлығын жайғастырып суығаны күттім. Сол аралықта шоколадты жаңағы мынау форманың бәріне ертіп, аз мөлшерден құйып шықтым да, оның үстіне печеньелерді отырғызып барлығын холодильникке жібердім. Холодильникте 30 минуттай тұрды. 30 минуттай тұрғанда кереметтей болып қатып қалды. Міне көріп тұрғандарыңыздай, алғаш пісірген адамға бұл идеальный жаңағы жетістік деп ойлаймын. Әрине бұл печенье пісіруді өте қиын деп ойлағанмын. Шындығына келгенде ешқандай да қиындығы жоқ екен. Өте тез орындалады, тез дайындалады. Ең бастысы шоколадыңыз свежий болу керек. Себебі менде алдында қалған ескі шоколадтан жасап көрейін деген едім, болмады. Содан дүкенге барып жаңадан шоколад алып келіп, осылай жасап шықтым. Керемет болды. Шайға идеальный кетеді. Қыздар, жасап көріңіздер. Жолдасыма әсіресе қатты ұнады. Сіздерге ас болсын дегім келеді. Міндетті түрде жасап жеңіздер, ішіңіздер. Балаларға да керемет десерттің бірі. Ал менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыз, лайк басып, подписка жасап қойыңыздар. Баршаңызға мың алғыс. Сіздерге ас болсын.